Қайырлы күн, құрметті тыңдаушылар. Бүгін сіздермен бірге болатын мен Алматы облысы тіл оқу әдістемелік орталығы Қарасай аудандық филиалының оқытушысы Фатима Төлегенқызы Сағымбекова. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қоңырау шал. Грамматикалық тақырыптар: тәуелденген сөзге барыс септік жалғауының жалғануы және уға, уге болады. Жаңа сөздермен таныс болыңыздар. Бұрылу, тура, тұйық көше, жету, қарай, көру, өту, түсу. Жаңа сөздерді жаттап алыңыздар. Оқып жаттығыңыз. Алло, Санжар, бұл мен, Жанатпын. Сәлем, Жанат. Сен маған қоңырау шалдың ба? Иә, түсте телефон соқтым. Келесі оқылым тапсырмасы. Бірге дауыстап оқыңыз. Қалай жетуге болады? Әуежайдан. Қабанбай Батыр көшесінен 1 мамыр көшесіне қарай жүріңіз. 1 мамыр көшесіне жеткенде оңға бұрылыңыз. 1 қиылыста солға бұрылыңыз. Сол жағыңызда Азамат орталығының ғимараты көрінеді. Теміржол бекетінен Лермонтов көшесінен Сәтпаев көшесіне дейін жүріңіз. Сәтпаев көшесіне жеткенде оңға бұрылыңыз. Сәтпаев көшесінің бойымен Торайғыров көшесіне дейін жүріңіз. Торайғыров көшесінің 2 қиылысында оңға бұрылсаңыз, Азамат орталығы ғимаратын көре аласыз. Қала әкімдігінен Республика даңғылының бойымен Абай көшесіне дейін жүріңіз. Абай көшесіне жеткенде оңға бұрылыңыз. Сіз Торайғыров көшесіне түсесіз. Торайғыров көшесімен тура жүріңіз. 3 қиылыста сол жағыңызда орналасқан Мақатаев көшесіне қарай бұрылсаңыз, 5 қабатты ғимаратты байқайсыз. Ол Азамат орталығы. Оқылым тапсырмасы бойынша сұрақтарға жауап беріңіз. Мәтінде берілген көшелерді атаңыз. Қандай ғимаратқа жету мәселесі қарастырылған? Ол ғимарат қалай аталады? Қай көшеде орналасқан? Тексеріңіз. Қабанбай Батыр көшесі, 1 мамыр көшесі, Лермонтов көшесі, Сәтпаев көшесі, Торайғыров көшесі, Абай көшесі, Мақатаев көшесі. Азамат ғимаратына жету мәселесі қарастырылған. Ол ғимарат Азамат деп аталады. Мақатаев көшесінде орналасқан. Келесі грамматикалық тақырып.
Тәуелденген сөзге барыс септік жалғауының жалғануы. Қозғалыс бағыты. Мысалы, ол Абай көшесіне қарай жүреді. Қозғалыс сипаты. Мысалы, олар Сейфуллин даңғылының оң жағына бұрылды. Тәуелденген сөзге барыс септіктің жалғануы. Үшінші жақ оның. Дауыссыздан кейін. Жуан сөзден кейін жалғауы жалғанады. Жіңішке сөзден кейін жалғауы жалғанады. Дауыстыдан кейін. Жуан сөзден кейін жалғауы жалғанады. Жіңішке сөзден кейін жалғауы жалғанады. Грамматикалық тақырып бойынша тапсырма орындаңыз. Сөздерге үшінші жақтағы тәуелдік жалғауы мен барыс септік жалғауын жалғаңыз. Тексеріңіз. Оның үйіне. Астана алаңына. Есіл өзенінің жағалауына. Бәйтерек монументіне. Ғимараттың қарама қарсысына. Балауса балабақшасына. Супермаркет тұсаукесеріне. Ұялы телефон дүңгіршегіне. Театр аялдамасына. Академик Сәтбаев көпіріне. Сайран автобекетіне. Келесі тапсырма, сөйлемдерді үлгі бойынша қайта құраңыз. Тексеріңіз. Ол балалар әлемі саябағына барды. Мен білім мектебіне келдім. Олар көшенің оң жағына бұрылды. Біз азық-түлік дүкеніне қарай жүрдік. Жергілікті тұрғындар Қайнар Тұйық көшесіне қарай жүрді. Сіздер Абай даңғылына қарай жүре беріңіздер. Келесі грамматикалық тақырып. Уға уге болады. Уға уге болады үлгісіндегі жақсы сөйлем. Жалғаулардың жалғануы. Жалғау. Жуан сөзден кейін ға жалғауы жалғанады. Жіңішке сөзден кейін ге жалғауы жалғанады. Грамматикалық тақырып бойынша тапсырма орындаңыз. Сөздерді үлгі бойынша ға болады, ге болады формасына ауыстырыңыз.
Тексеріңіз. Баруға болады, жетуге болады, тоқтауға болады, сұрауға болады, өтуге болады, білуге болады. Автобустан түсуге болмайды, айтуға болмайды, жүруге болмайды, танысуға болмайды, қарауға болмайды. Тауға шығуға болады ма? Қысқа көйлек киюге болады ма? Қалай жетуге болады? Коньки тебуге болады ма? Оң жаққа бұрылуға болады ма? Теледидар көруге болады ма? Құрметті тыңдаушылар, осымен сабағымыз аяқталды. Үй тапсырмасы. Үйіңізден жұмысыңызға дейінгі жол бағытын жазыңыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.